Шингелді ауылындағы қайғылы жағдайда ауыр ол жарақатын алып, ауруханада жатқан Бекмұқа Ерсайынның әкесі тергеушілердің әлігінге баласынан болған оқиға бойынша арыз жаздырып алмағанын ашынады. Оқиға бойынша күдіктілерге іздеу салынғаннан кейін өз еріктерімен берілгендердің бірі тура қазір бостандықта, яғни тергеуге үйінен қатынап жүргеніне қарап, Батырғали Әміреев істің әділ шешім табарына күмәні басым екенін ашық айтады. Ал оқиғаға күдікті Агузаевтың бостандықта тергеліп жатқанына қатысты ресми органдар ауыз ашпады. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне толыққанды ақпаратты тергеу амалдары қорытындысы шыққаннан кейін ғана бере алатындарын жеткізді. Жауап алынған бойдан Агузаев күдікті ретінде қылмыстық процессуалдық кодексінің 137-ші бабына белгіленген тәртіп бойынша уақытша қамау изоляторына жабылды. Ал ұсталғандардың екіншісінен жауап алу жалғасуда. Қазіргі таңда тергеу іс-шаралары. Қанды оқиғадан кейін Шенгелді жеріне қара жамылып отырған отбасылардың қайғысына ортақтасуға барған ұлтшыл патриоттар көргендері мен естігендерін қорытып, билікке өз талаптарын тізіп ашық хат жазды. Арнайы тыңдаулар болу керек. Парламентте осы ауылын тұрғындарды қолына бар ана Калашников автоматтар бәрін алу керек. Және осы зерттеу, қылмыс зерттеу ашық болу керек, қоғамға ақпарат берілу керек. Оқиғада оқ жарақатын алып, тірі қалған 20 жастағы Бекмұқа Ерсайын, дәрігерлер жүрек тұсына қадалған оқты қазірше алу мүмкін емес деген соң ауруханада жатыр. Айта кетейік, тура сол қанды қақтығыстан 29 жастағы Мадияр Ақжолтаев қайтыс болып, артында перзентханадан жаңа шыққан сәбиі мен жесірі қалған еді.